Қайырлы күн, баршаңызға. Қалдарыңыз қалай, жақсысыздар ма? Бүгін біздер асқабақтан манты жасайтын боламыз. Өте дәмді және пайдалы рецепт, жасап көріңіздер. Көбісі білетін де шығар. Біз көбінесе бізде арасында фаршпен жасаймыз, бірақ та асқабақпен дәмдірек болады. Егер рецепт ұнаса, сақтап алыңыздар, маған комментарий жазыңыздар, міндетті түрде сіздерге жауап беретін боламын. Және каналыма тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар. Менің каналымда қызықты видеолар болады, соларды жіберіп алмас үшін. Ал енді жасайық мантымызды. Бірінші жаңағы начинкамызды дайындап аламыз. Начинкамызға фарш, морков, картоп, жуа, қара бұрыш, тұз барлығын қосамыз. Бірінші жаңағы морков, картоп, жуамызды кубиктеп турап аламыз. Кубиктеп турап барлығын фаршымызды қосып, үстіне тұзымыз бен қара бұрышымызды қосып араластырып қоямыз. Әркім әрқалай жасайды. Қара бұрыш қоспақ қойсаңыздар да болады, олар өз қалауыңызша. Енді барлығын осылай араластырып болған соң жақсылап барлығы жаңағы жуасы барлығы араласу керек. Арасына осылай жақсылап тұрып мыжып араластырамыз. Енді біз қамырын дайындайтын боламыз. Қамырына мен жұмыртқа қосам. Жұмыртқа, тұздың жаңағы жұмыртқаның үстіне суымызды құйып, ұнымызды салып, ұнымызды кішкене қаттылау қылып илейміз. Әр жақтың ұны әртүрлі болады. Кей жақтың ұндарына, мысалы, көп кетсе, кейбір ұндар аз кетеді. Мысалы, маған 2 килограмм ұн кетті. Мынандай пачкедегі ұнды алдым мен. Аты макикама, сондай. Соны жаңа иледім. Жақсы шығады екен. Осылай фаршымызды салып, бүгіп алдым. Міне, мен мантым дайын. Қазір пісіруге жіберем. Мен подливкасын осылай жасаймын. Мен теркіден өткізіп, андай корейский салат жасайтын теркі бар ғой, сондайдан. Ас